Үшіншіден, мен осы мына жастарға айтатыным, адам болғаннан кейін бір үлкен мамандықтың иесі болу керек. Мысалы, бір жерге барып жұмыс сұраған уақытта сенің қандай мамандығың бар деп сұрайтыны бол, анық. Енді мына ашық есік күні өтіп жатыр, бүгін мінекі ярмарка дейді, осы жерде естіп жатырым, көптеген облыстағы, басқа да аудан қалалардағы жерлерден бос орын жұмысын, жұмыс орын ұсынып жатыр. Менің пікірімше жастар сол ұсынған жұмыс орнына бару керек деп ойлаймын.